Құнанбайұлы, «Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін». Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тіл ұрамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас талапты ұғар, көңіліңнің көзі ашық сергек үшін. Түзу кел қисық қырын қырын келмей, сыртың танып іс бітпес сырын көрмей. Шу дегенде құлағын тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңғы айтқан ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым Әзірет Әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сары лағыз. Кәрілікті жамандап өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Батырдан барымташы туардан ғой, қысшыл да, қызықшыл да әуре жан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, ерлер мейлі маскүнем байқалған ғой. Бес-алты мисыз мәңгі күлсе мәз боп, қинамай қызыл тілді кел дағыла ғой. Өлеңі бар өнерлі інім сізге, жалынамын, ондай сөзді айтпа бізге. Өзге түгіл, өзіне пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге.